Алматыдағы өрт салдарынан от қоранған бірнеше үйдің иесі мүліктеріне жүргізген сараптамалық бағалау жұмыстарынан аразы. Мысалы, Маркен Худиярованың екі бөлмесінің жиһаздары толықтай жарамсыз қара күйге айналған. Айтуынша, мүлкін сараптау жұмыстарына өзі қатыстырылмаған. Ал біз қазір оценка істейміз. Келді, жас бір жігіт представитель келді, сонда жүр, не атшының представитель еткен жоқ, кто такой, что такой, не істеп жатыр, біз сүретеміз, не теміз, не міне деп. Менен, значит, мен болғам жоқпын, мені шақырған жоқ, мен шықайда қол қойғам жоқпын, мұнадайме оценка болып жатыр деп. Сол, бүгін келіп сұрасам, айтады, сіздің үйдің оценка, әні көрсетініші. Мені кухонның бір шеті жанды дейді. Я говорю, что значит бір шеті? Мүлкі есептелінді деген үйдің жанған дүниесі әлі күнге ортада үйінді болып жатыр. Осындай жағдайдан кейін үй иесі есептеу қорытындысынан көңіліндегі бағаның шықпайтынын сезеді. Ал өздерін тәуелсіз сарапшымыз дегендер есептеу кезінде тұрғындардың барлық құқығы қатаң қадағалануда дейді. Если 30% сгорело, 70. Егерде мүліктің 30% жанып қалған аман болса, иесінен сұраймыз. Ол зақымданбаған 70%-нан бас тартса, онда төлем есебіне мүліктің толық бағасын кіргіземіз. Включаем полную стоимость. Материалдық зардап шеккендердің халін білмекке келдім деген қала әкімі бірінші оқиға орнында көз жұмған жүргізушінің рухына гүл шоғын қойды. Бір қызығы, әкім алдында сөз сөйлеген тұрғындар алдын ала дайындалып іріктеуден өткен бе, әйтеуір өкпен азын айтқан ешкім болмады. Тұрғындардың көбі бағалауға байланысты сұрақ қойды. Бағалау комиссиясын олар өздері таңдап алды. Олар қазір жұмыс істеп жатыр. Оценочная комиссия работает. Әкімдік қалалықтармен кездесуге қызғыштай қорғап келген әкімдік қызметкерлері неге екені белгісіз кездесу соңында әкеген гүл шоғын көліктеріне қайта апарып алды. Ал мүлкін даулаған азаматтарға қатысты сараптамалық бағалау комиссиясының қорытындысы ертең қолдарына беріледі.